Сәлем достар, сіздермен бірге Эльмира. Бүгін біз осындай ханшайымдарға арналған жаңа жылдық кештерге диадема жасайтын боламыз. Ол үшін бізге осы құрал жабдықтар қажет болады. Диадеманың өлшем бірлігін осы үлгі бойынша кесіп аламыз. Мінекей осылай фоамиранға сызып, енді кесіп алатын боламын. Біздің дайын үлгіміз осындай болып шықты. Енді бір-біріне ыстық клеймен жабыстырамыз. Содан соң фатинді ортасынан көктеп жиырып аламыз. Міне осылай дайындап алдық. Енді осыны ободокқа жапсыратын боламыз. Бізге осындай фетрден дөңгелек етіп, екі жағын кесіп, основа жасап алдық. Енді осыны ободокқа кигізіп, дайын фатинімізді, фоамиранымызды жапсыратын боламыз. Диадемамыз әдемі болу үшін әсемдік тастармен безендіреміз. Осымен біздің диадемамыз дайын болды. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып қолдап өтіңіздер. Видеом ұнаса менімен бірге жасап көріңіздер. Келесі видеомда кездескенше.